Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Бөлімнің атауы – бос уақыт және хобби. Сабағымыздың тақырыбы – бос уақытты тиімді пайдалану. Сабақтың мақсаты – тыңдалған мәтін мазмұны негізінде сұрақтарға жауап беру. Көтерілген мәселе бойынша өз ойын білдіру, өз пікірлерін білдіре отырып, оны өмірмен байланыстыруды, үйрену. Бағалау критерийі. Тыңдалған мәтін мазмұны негізінде сұрақтарға жауап беріп, көтерілген мәселе бойынша өз ойын білдіреді. Өз пікірлерін білдіре отырып, оны өмірмен байланыстыруды үйренеді. Балалар, жетекші сұрақтарға назар аударайықшы. Бос уақыт дегенді сендер қалай түсінесіңдер? Бос уақыттарыңда не істейсіңдер? Қандай пайдалы іспен айналысқанды ұнатасыңдар? Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, келесі суреттерге қарап, не бейнеленгенін әңгімелеп көрейікші. Суреттерге мұқият қараймыз. Қараңдаршы, балалар немен айналысып жатыр? Бос уақыттарын қалай өткізіп жатыр? Қазіргі таңда балалардың бос уақытын қалай өткізетіні туралы ойларыңды ортаға салыңдар. Ал балалар, олай болса, тапсырманы орындайық. Мәтінді оқып, ойды жалғастырыңдар. Түйінді сөздермен қорытындылаңдар. Берілген сұрақтарға қарап, жауаптарын болжа. Жауаптар тізіміне тағы не қосуға болады? Қандай әдеби кітаптар оқыдыңдар? Спортпен шұғылданасыңдар ма? Қай түрімен? Сендер бос уақыттарыңды қалай өткізесіңдер? Дескриптор мәтін мазмұны негізінде сұрақтарға жауап беріп, өз ойын білдіреді. Өз пікірлерін білдіре отырып, оны өмірмен байланыстырады. Ал енді жауап беріп көрейік. Жауаптар тізіміне тағы не қосуға болады? Таза ауада серуендеймін. Қандай әдеби кітаптар оқыдыңдар? Бердібек Соқпақбаев, менің атым Қожа. Спортпен шұғылданасыңдар ма? Қай түрімен? Шұғылданамын. Жүгіру, доппен ойнау. Сендер бос уақыттарыңды қалай өткізесіңдер? Кітап оқу және таза ауада серуендеу. Балалар, сендер берілген сұрақтарға өте жақсы жауап бердіңдер. Тамаша. Бос уақытыңызда не істейсіз деген сұраққа мынадай жауаптар берілуі мүмкін. Кітап оқимын, спортпен шұғылданамын, велосипедпен серуенге шығамын, тамақ істеуді жақсы көремін, шетелдерге саяхатқа шығуды ұнатамын, теледидар көремін, компьютерде отырамын, шомылуға барамын. Балалар, бос уақытымызды осындай пайдалы істерге жұмсағанымыз өте дұрыс. Кітап оқу – босқа уақыт өткізу емес. Кітап – адамның рухани қорегі, әрі кеңес беретін бірден бір ақылшысы, досы, ол тілімізді, ділімізді және қиял күшімізді өз қалпында ұстап, ойлау қабілетімізді дамытады. Спортпен шұғылдану адамды әрдайым сергек етіп тұрады. Адамның ағзасын шынықтырады. Ағзаның төзімділігін арттырады. Адам ағзасын қалыпты жағдайда ұстайды. Спорт денсаулық кепілі деп бекерге айтылмаған. Балалар, уақытты тиімді пайдалану керек пе? Қалай ойлайсыңдар? Әрине, уақытты тиімді пайдаланған дұрыс. Ол үшін біз не істеуіміз керек? Өзің ұнататын іспен ғана айналыс. Жоспар құру керек. Алдымен бір істі бітіріп қана келесі іске көшіңіз. Жұмыстарды кейінге қалдырмаңыз. Күнделікті атқарылған істерге талдау жасаңыз. Есте сақтайық, балалар. Балалар, оқулықтағы ережелерге назар аударайық. Сөздің бастапқы бөлшегі түбір деп аталады. Мысалы, мектеп, бас, ой, тіл, ақыл, біл, өт, сұра, жүр, ақ, сары, ұзын, сегіз, жиырма. Балалар, оқылым мәтініндегі түбір сөздерді теріп жазыңдар. Қане, балалар, қандай түбір сөздер бар екен?
Кітап, тамақ, теледидар, компьютер. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Тұманбай Молдағалиевтің «Менің әпкем» өлеңін тыңдап, ондағы негізгі ойды анықтайық. Сағынғанда көтеріп, құшырлана сүйеді. Шапалағы шарт етіп, жағыма да тиеді. Үндемеймін оған мен. Үндемеуге бекінем. Қанша қатал болған мен, сүйеді кеп бетімнен. Киімімді жуады, барлық ынта зейін мен. Үйдегі бір мұғалім, өзі шығар деймін мен. Кейде бәйек бола қап, асымды да қойдалға. Сағатына қарап ап, жібереді ойнауға. Жүрем оның бейнесін, жүрегіме орап мен. Сағынамын көрмесем, алтын әпкем, жан әпкем. Дескриптор өлеңді мәнерлеп оқиды, негізгі идеяны анықтайды. Балалар, бұл шығарма өлең бе, әлде әңгіме ме? Дұрыс, бұл өлең жолдары. Өлең жолдары ұйқасқа құрылады. Өлеңнің негізгі ойы қандай? Дұрыс айтасыңдар, әпкенің мейірімі, жанашырлығы туралы екен. Сендер де өз әпкелеріңді сыйлайсыңдар ма? Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, келесі кітаптағы деңгейлік тапсырмаларды орындайық. Бірінші деңгей. Оқылым немесе тыңдалым мәтініндегі қимылды білдіретін сөздерді синонимдермен алмастырыңдар. Мысалы, спортпен шұғылданамын, велосипедпен серуенге шығамын, тамақ істеуді ұнатамын. Тамақ істеуді жақсы көремін. Бұл жерде қимылды білдіретін сөздер қайсы екен? Спортпен шұғылданамын. Спортпен айналысамын. Велосипедпен серуенге шығамын. Велосипедпен серуендеймін. Тамақ істеуді жақсы көремін. Тамақ істеуді ұнатамын. Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, екінші деңгейге көшейік. Оқылым мәтініндегі демалыс түрлерінің пайдалы және теріс жақтарын топтастырыңдар. Демалыс түрінің пайдалы жағы. Демалыс түрінің теріс жағы. Екі бағанға бөліп топтастырамыз. Демалыс түрінің пайдалы жағына. Адамның миы тынығады. Адам артық ойлардан арылып демалады. Адам өзін сергек сезінеді. Ал демалыс түрінің теріс жағына. Зиянды жәндіктерден аулақ болу керек. Адам қайғылы жағдайға душар болуы мүмкін. Үшінші деңгей. Қазіргі кезде балалардың бос уақытын қалай өткізетіні туралы ойларыңды ортаға салыңдар. Қазіргі кезде балалар ұялы телефон пайдаланады. Телефонның пайдасынан көрі зияны көбірек екенін барлығымыз білеміз. Әрине, балалар, жаңа заманға сай жаңа технологияны пайдалануды білу керек. Алайда көп қолдануға болмайды. Осыны есте сақтайық. Келесі тапсырманы орындамас бұрын тірек сөз дегеніміз не? Есімізге түсірейік. Синонимдік қатар құрамындағы мағыналық тұрғыдан ұйыстырып тұрған сөзді тірек сөз немесе доминант деп атаймыз. Мысалы, құлшыну, белсену, соғыс, ұрыс, жабу, кілттеу. Осы сөздердің мағыналық салмағы әртүрлі. Тапсырмаға назар аударамыз. Мәтінді оқып, тірек сөздерді анықтаңдар. Тірек сөздерді қатыстырып, автор сұрағына жауап беріңдер. Дескриптор мәтінді оқу арқылы тірек сөздерді табады, тірек сөздерді қатыстырып, автор сұрағына жауап береді. Балалар, суреттегі кім? Әрине, Абай Құнанбаев атамыз. Абай атамыздың 15-ші қара сөзінен үзінді оқып шығайық. Егер де есті кісілердің қатарында болғың келсе, күнінде бір мәртебе, болмаса жұмасында бір, ең болмаса айында бір өзіңнен өзің есеп ал. Сол алдыңғы есеп алғаннан бергі өміріңді қалай өткіздің екен? Не білімге, не ахиретке, не дүниеге жарамды күніңді,
өзің өкінбестей қылықпен өткізіп бісің? Жоқ, болмаса не қылып өткізгеніңді өзің де білмей қалыппысың. Балалар, мәтінде қандай тірек сөздер кездеседі? Қане бірге табайық. Есті кісілердің бір мәртебе, білімге, ахиретке, дүниеге. Тамаша, балалар. Тірек сөздерді қатыстырып, автор сұрағына жауап беріп көріңіздер. Балалар, төмендегі сұрақтарға жауап жазыңыздар. Менде бәрі сәтті шықты, мен үйрендім, сабақта мен орындай алдым, бәрінен маған ұнағаны, бәрінен маған қиын болғаны. Бос уақытта айналысатын жұмысың мен ұсынған мақсатың туралы қос жазба күнделігін толтырыңдар. Бос уақытта не істеймін? Ұсынған мақсатым. Олай болса, балалар, бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сендер тақырып бойынша негізгі сұрақтарға жауап беруді. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріп, көтерілген мәселе бойынша өз ойларыңды білдіруді, өз пікірлеріңді білдіре отырып, оны өмірмен байланыстыруды үйрендіңдер. Балалар, бүгінгі сабақта орындаған тапсырмалар бойынша өзіңді өзің бағалап көр. Бүгінгі қазақ тілі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!